Кәсіпкерлікпен айналысуды жоспарлап отырған жандарға қолдан келген көмегін аямайтын кәсіпкер бизнесін кеңейткісі келетін еңбек етуден жалықпау керек дейді. Осы орайда жаңадан іс бастаушыға Зиядин Ахметтің бизнес әліппесі жәрдемге келері сөзсіз. Еңбекпен есейген жетісайлық тәжірибелі кәсіпкер кәсіпкерліктің тиімді тұстарын насихаттап табысты болудың қыр-сырымен бөлісті. Зиядин Ахмет бүгінде кәсіпкерлік көкжиегін кеңейткен миллиардер. Еңбек жолын 1989 жылы жетісай жеміс-жидек базасында қоймашы болып бастаған ол, бертін келе бұлыстың қыр-сырына қаныққан. Қоймада сақталатын өнімдерді тереңнен зерттеген кәсіпкер бүгінде өз қоймасының бүйірін томпайтып отыр. 24 сағат болса, соның 18 сағатын жұмыс істеу керек. Басқа еңбек кәсіпкерліктің еңбектен басқа жолы жоқ. Еңбек керек, құқықтылық керек. Шыдамдылык керек. Кәсіпкер болам деп, бүгін жаңа 10 сом тіктім, нағып ертең 10 сом, 15 сом болып келет десең жаңыласың. Кәсіпкерлікке өте шыдамдылык керек. Кәсіп иесі дөңгелетіп отырған ісін бастамас бұрын талай қиындықты бастан өткерген. Осы орайда тәжірибелі кәсіпкер бизнестің қай түрінде болмасын ынтымақтаса жұмыс істеуге шақырады. Бұл ретте Хәкім Абайдың қара сөздері мен өлеңдері кімге де болса жігер бермек. Ұлы ақынның кітаптарын сатып алып, оны тегін таратуды үрдіске айналдырған Зиядин Ахмет осы уақытқа дейін 1800 дана оқулықты сыйға тартыпты. Мен өзім Абайдай ұлы адам басқалықта бар шығар, біздің қазақта жоқ деп есептеймін. Пірім да Абай, сыйын атын да Абай, жаңағы табын атын да Абай. Мені адамдыққа тәрбиелеген де Абай, еңбекқорлыққа тәрбиелеген де Абай, ақылым жетпейтін жерде ақыл болған да Абай. Ер болсаң еліңе пайдаң тисін. Ұстанымы осындай. Бұл кәсіпкер Жетісай қаласынан бастауыш білім ұясы мен спорт мектебін салып жатыр. Қажетті құрал-жабдықпен қамтып, қос бірдей нысанды халық игілігіне тапсырмақ. Жеке кәсіпкердің азаматтық ісі мұнымен бітпейді. Шымкент қаласынан 30 тонналық диірмен көкөніс сататын жабық базар, ет сүт өнімдеріне арналған арнайы базар, 3000 тонналық көкөніс сақтайтын қойма салуды қолға алыпты. Ел үшін еңбек еткеннің еңсесі қашанда биік болары хақ. Әйгерім Дәулетбекқызы, Руслан Тілеуберді, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.